Елордада жастар арасында елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты жолдау аясында Астана қаласы әкімдігі Астана жастары коммуналдық мемлекеттік мекемесінің тапсырысымен ат жүрісі шахмат мектебі ұйымдастырған шахмат турнирі өтті. Шараның басты мақсаты шахмат спортымен салауатты өмір салтын насихаттау және балалардың интеллектуалдық деңгейін көтеру. Енді біздің ұйым осы қазір рухани жаңғыру бағыт аясында өте қарқын жұмыс жасап отыр. Ол әртүрлі, яғни ол спорт болсын, ол жаңағыдай бір мәдени шара болсын, ол бір интеллектуалды форум болсын, дөңгелек үстел болсын. Бірақ соның ішіндегі жастарды немен біз қызықтыра аламыз деген сұрақ бар. Яғни біз оны осы спорттық шаралар арқылы, мәдени шаралар, шығармашылық шаралар арқылы, соның ішінде осы шахмат спорт түрінен өте кең дамыған жастардың арасында сондықтан да қызығушылық өте жоғары. Сондықтан біз бүгін осылай бір алаңға жинап, осындай керемет мына Хан Чатыр ойын сауық орталығында өткізіп отырмыз. Турнир FIDE ережелері бойынша швейцарлық жүйемен 14-29 жас аралығындағы жасөспірімдер арасында өтті. Шара соңында жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлері түрлі жас категориялары бойынша бағалы сыйлықтармен, дипломдармен марапатталды. Арлан Заданов, Манат Шәбиғазы, асыларына Астана қаласынан.